Акшамлар хайыр октябрьнан 23 жұма күні эфирде заман Қырымбе дүнияда олған хаберлерінен таныш етмеге азырмыз. Студияда сілеріні мен Шевкет Наматулаев селемлайым. Украина Русияле вақтынша ишғал етілген Қырымға су берілігі бойынша ичбір музакере кечірмей. Бұны вақтынша ишғал етілген территориялар реинтеграциясы меселелері бойынша Назир Алексей Резников Киевде кечірілген телекесілік форумыда айтты. Оның сөздеріне көре ишғал етілген территория үшін тежавузчы девлет Русия месулетледір. Потреби Криму з точки зору водозабезпечення гуманітарними людьми абсолютно спроможно забезпечуватися власними силами. Ніякого постачання води до повної деокупації в Крим з боку України не буде. Жодних перемовин на цю тему ми не ведемо ні офіційно, ні неофіційно, ніяк. Я можу вам сказати, як син психіатра, що якщо ви навіть проаналізуєте різні виступи різних очільників окупаційного режиму в Криму, то вони самі собі протирічать, тому там трошки воно спадає на когнитивний дисонанс всередині їх. Офіційно вони роблять заяву, вода не потрібна, ми дуже такі молодці, а хтось там потім плаче. Тому сприймайте це просто як клініку. Алтышат сорғыдан кечірілген кімсем абыслерінің терроржылық қалақасы ола білгеніні таздықламаған. Қарасубазар районында тұтылып, Хизбут Тахрирге алақасы бар деп қабатланған Бабави Бала Энвер Вериза Омеровлар. Айдер Жипаровнан давасына Русияның Жөнберби махкемесі бақмақта. Соңки топлашуыда имайжы тарафы желп еткен шаатларына сорғыдан кечірі башлағанлар. Махкемеге келгенлер мабыслер ичбір қанунға зыт келген әрекетлерінен оғырашмағанны білдірген. Уч Қырым татарына терроржылықнен берабер Русияда кеметіні көчінен запт етмейін тылуында қабатлайлар. Выступил в защиту Айдера Джипарова. Зная его с положительной стороны, что он порядочный семьянин, отец 8 детей, которого огульно обвинили несуществующий для нашего народа в терроризме и держат уже второй год. Элли 6 том дава материалларынан сияси мабуслер ноябрьнан 20-не қадар таныш олмалы. Ишғалжылерінің махкемесі Ахмеджит ве Ахмеджит районында кешкен сене барды тұтылып, Хизбут Тахрирге алақасы бар деп терроризмде қабатланған 25 Қырым татарына дава материалларынан таныш олма мұддетлеріні сыңырламаға девам ете. Бүгін сыңырланувлар аға қардаш Руслан ве Искендер Сулеймановлар, Осман Ариф Меметов ве Раим Айвазов ғанизбетен белгіленді. Адвокатлар қайдеткеніне көре мабуслер материалларынан тек ярысыны таныш етіп болғанлар. Бұңада қошма дава черчевесінде олған бір чоқ сес язылары ве ешияви делелер бар. Олар аляда угренілмеген. Аудио и видеозаписи, которые также составляют часть материалов дела, очень объемные. Следователь предоставил защитникам лишь в конце прошлой недели. Ребята вообще очень сложно ознакомливаются именно с аудио-видеоматериалами, так как на 25 человек выделили всего 2 ноутбука и 2 наушников. Поэтому ребята вот эти многочасовые аудио и видеоматериалы как-то исследуют по отдельности. Таким образом нарушается прямо уголовно-процессуальное законодательство, вернее 217 УПК, где написано, что не может быть ограничен и защитник, и обвиняемый при ознакомлении во времени. Никаких злоупотреблений со стороны защиты и со стороны Османа нет и не планировалось, только есть злоупотребление со стороны органов предварительного следствия. Бұне бер мабуслер апыс шарайтлеріне шикайет еткен. Адвокат Рустем Камилев тариф еткеніне көре о қоршылаған Искендер Сулейманов пенжересіз ве субуқ камерада тұтыла екен. Сюзода коронавирус тарқалмасындан себеп көрсетілген карантинден бір чоқ мабус телеке алтында болуна.
некоторое время он уже находится в следственном изоляторе, в камере, где нет окна, где холодно. Ему предоставили одеяло, там половину, огрызок какого-то одеяла, как он объяснил. Вот, он укутывается, сидит ночью и практически не спит. Руслан чувствует себя не совсем удовлетворительно. В момент нахождения в судебном заседании несколько раз мы слышали, что он кашлял. Также он отметил, что в сегодняшнее судебное заседание его вывезли вместе с другими фигурантами дела, в частности с Раимом Айвазовым, который находится в карантинной камере. И по сути Руслан сегодня контактировал с предполагаемым носителем коронавирусной инфекции. Америка сенаторларының бір группасы Америка Бірлескен Девлетлері президенті Дональд Трамптың мемориеті Русия мұхалифы Алексей Навальный зерленмесі үшін Русияге қаршы санкциялар кіртпесмесіні чағырды. Девлет катибі Майк Помпео ве АБД-нан Малия Назира Стивен Мнучин адына yollanılған мектуб Cumhuriyetçiler фырқасындан сайланған сенаторларының сайтында жертетілген. Санкциялар кірсетілмесі үшін сенаторлар Магнитский акты ве Американың химияви ве биологик силя контроль етілу ве қоллануыны ясақ еткен қанунны қоланмаға теклif ете. Ті, кого Навальний таврує як шахраїв і злодіїв, намагалися цим нападом змусити замовкнути один з останніх незалежних голосів в Росії. Навальний в даний час є головним критиком Володимира Путіна в Росії. Його розслідування про високопоставлених російських чиновників надихають покоління молодих росіян на мрію про країну, в якій панує верховенство права і де звичайний громадянин має право голосу. Октябрьнің 15-інде Европа Бірлігі ве Бүйік Британия Алексей Навальный зерленгенінден себеп санкциялар кірсетті. Санкциялар жетбеліне Русияның ФСБ елбашчысы Александр Бортников, Русия президенті мемориетінің елбашчы Мавина Сергей Кириенко, Сибирь федераль округында Русия президентінің дайми темсілжесі Сергей Миняйло кірсетілді. Санкциялар жетбеліне новичок группасына кірген зер ішлеп шығарылмасы üzerinde çalışқан Devlet институты да қошылған. Канаданың дайми дестегі украинлерге өз мемлекетіні Русия тежавузындан қоршаламаға илхам бере. Бұны Канада украинлері Конгрессінің президенті Александр Хичи Канаданың тышышлері назиранен көрішкен сон айтты. Канадада фаалиет көстерген тахменен 30 Украин тешкілят темсілжісі назирінен Украинаға қол тұтып, ве Канаданың Русияге низбетен санкцион сиясетіні музакер етті. Украинлер Конгрессінің президенті Канада тышышлері назиранен екі мемлекетінің мудафа ве телекеслік сағаларында олған ішбірлікні ве Украинаға қол тұтып программаларыны музакер еткенлер. Канада залишається одним із найближчих союзників України, а постійна підтримка Канади є ключовим для зусиль українців захищати свою країну від агресії Росії. Українців та канадців пов'язує фундаментальний принцип, згідно з яким усі народи мають невід'ємне право на самовизначення, право на свободу та мир. Наша громада пишається відданістю Канади підтримувати ці цінності та народ України. Хабарчылық Украинаға силя берілігі ве Путин үшін кім дұшман олғанынан избатланығы. Америкада шымдыки президент Дональд Трамп ве демократлар фырқасындан намзет Джо Байден иле дебатларының сонки этапы олып кечті. Бұл сене коронавирус пандемиясындан себеп үш раунд дегелде, 2 раунд өткерілді. 3 hafta evvelsi кечірілген дебатларының бірінші қысмы қабатлап ве ақаретлеуінен біткен еді. Сон Трампта коронавирус хасталығы белгіленді. Бұл дебатларда есе намзетлер бірі-бірінің чықышына бөлмесін деп, невбет бойынша сөз алып олдылар. Тәпсілатлыжа левқамызда сейретіңіз. 1,5 saat devamında olğan qavğa və aqaretlев sözləri. 3 hafta evvelsi böyle şekilde Amerika Birleşken Devletlerinin şimdiki prezidenti Donald Trump öz raqibı demokrat Joe Biden ile debatlar keçirgen edi. Prezident namzetleri bir-birini o kadar aqaretledi ki reglament ve saygı hakkında unuttu. Trump Biden'ge oğlunun qabarcılıq sxemaları ve Burisma gaz şirketinden olğan bağlarını hatırlattı. Biden ise Trump'ны Putin'nin kuchiligi deb adlandırdı. Коли ви стали віце
президентом, він заробив собі статки в Україні, Китаї, Москві та інших країнах, при цьому будучи безробітним. Та він щеня Путіна. Він навіть не може сказати будь-що Путіну щодо нагороди за голови американських солдат. Джо Байден Америка журналистлері айдынлатқан қавғаны хатırlatты. Нью-Йорк Таймс нешірі өз мақалесінде қайдеткеніне көре Русия талеплерге Афганистанда Америка аскерлері өлдірілмесі үшін пара айыра екен. Трамп бұл сымарыш материал деді. Соңки дебатларда да Байден бия сарайынан шымдыки сайбыны Путин елі олған бағларына хатırlatты. Мій власний радник з національної безпеки сказав про те, що відбувається. Я не казатиму. Ні, скажу. Його приятель Руді Джуліані використовується як російський пішак. Його годують брехливою російською інформацією. І що відбувається? Росія хоче зробити так, щоб я не був обраний президентом, тому що я знаю їх, а вони мене. Я не розумію, чому цей президент не хоче взятися за Путіна. Ачуланған Дональд Трамп Обаманың мемориеті Украинаға ярдым бермек үшін себатлы саясет алып бармағанында қабатлады. Санкедерсін Джо Байден Путин иле тең севиеде субет алып барып оламайды. Шымды есе Украина АБД-ден керчек арби ярдым ала деп мақтанды. Я жорсткіше за всіх ставлюся до Росії. Згадайте, що я зробив. Країни НАТО додатково 130 мільярдів доларів вклали в нашу спільну оборону. Це все піде проти Росії. Подумайте про Україну. Поки ви продавали їм подушки та ковдри, я дав їм протитанкові ракети. Жорсткіше за Дональда Трампа ніхто не ставиться до Росії. Диктаторлар уджум еткені вақыт Трамп тек сусып отыра. Төнебін Америка истихбараты Русия, Қытай ве Иранны сайлав процесіне қарышқанында қабатлады. Олар сайлавчылар қайттан кечірілігі аққанда малюматны елді еткен. Флоридада есе сайлавчыларының электрон почталарына атта қорқызывлар келген. Байден бұл мұстақырлікке бір уджум деп қабатлы инсанларны жезаламаға ішандырды. В ці вибори втручалася Росія. Китай теж брав в цьому участь. А тепер ми дізнаємося, що й Іран причетний. Їм доведеться за це заплатити, якщо мене оберуть. Тому що вони втручаються не просто у вибори, а в американський суверенітет. І наскільки я знаю, президент нічого Путіну про це не сказав. Не думаю, що він сказав йому бодай слово. І не знаю чому. Трамп есе демократның оғлы Хантер Байден оғраған даваны хатырлады. Қачқан президент Виктор Януковичке әлақасы олған Бурисма энергетик шirketінің мудирлер шурасынан азасы олған. Бұне берабер шымдыки АБД президенті Байденны Украина үкіметіні сатып алма інтілуында қабатлай. Я робив свою роботу чисто. Я виконував американську політику і не робив нічого неправильного. А ця людина має клопіт через Україну, тому що він намагався дати хабаря українському уряду, щоб вони сказали щось погане про мене. Але вони цього не стали робити, тому що цього ніколи не було. Джо Байден рақыбыны Шымали Корея лидері Ким Чен Ин иле музакерлер кечіргенні хатырлатып, оны Гитлер иле қияслады. Бұне берабер Байденнан сөздеріне көре Трамп Қытайда гольф мейданларына қора ве банкларда исаплары бар. Рахунок був закритий в 2015 році, здається. А потім я думав, що матиму вигідні угоди з Китаєм. Потім передумав, мені це не сподобалося, і рахунок був закритий. На відміну від нього, коли він був віце-президентом і вів комерційну діяльність паралельно. А я спочатку закрив рахунки і став балотуватися в президенти. Величезна різниця. А він віце-президент Сполучених Штатів, а його син і його брати, як пилососи, всмоктують гроші в різних країнах. Америка ватандашларының %19 президент сайлауларында енді иштирак еткен. Олар почта вастасынан рейлеріні берген. Бюллетенні құтыға ташламаға істегенлер ноябрьнің 3-нде сайлав бөліклеріне келмелі. Владислав Стужук, Заман, АТР.
Украинада кенеде коронавирус рекорды. Кечкен күндевамында 7517 инсанда коронавирус хасталығы таздықланған 121 ковид хастасы вефат еткен. Хасталарының ең чоқ сайысы Харьков, Одесса, Вилетлері ве Киев шерінде қайдетілген. Украина пайтақты шымдылік портақал зонада қалмақта. Украинада хасталарының сайысы тез шекілді артмаға девам етсе локдаун көрсетіле біле. Демек жидді сыңырланувлар қайтарылмалы, яңы госпиталері açılmalı, екімлер есе кімні тедевелемекні сайлажақлар. Бұны Украина сағылық назиры Максим Степанов хабар етті. Наступний рівень – це коли до 15 тисяч дойде кількість захворівших. В такому випадку ми будемо змушені ввести практично повний перелік обмежень, які передбачають червоний рівень небезпеки по всій країні. В такому випадку я не виключаю, що дійсно розгорнеться система роботи мобільних госпіталів. В такому випадку в нас буде повна мобілізація наших лікарів і медичних працівників, включаючи мобілізацію наших лікарів-інтернів. Ишғал етілген Қырымда да екі хаста коронавирус құрбаны олды. Пандемия башлағанандан берлі ярмадада бұл хасталықтан 174 инсан вифат еткен. Кечкен күндевамында 263 инсанда COVID-19 хасталығы таздықланған. Ишғалжылер Қырымда Русияда ішлеп шығарылған вакцинаны сынап бақмаға девам етелер. Екімлерден башлағанлар Ахмеджетнің еді санлы хастаханесінде телеке группасына кірген 10 екімге ашылаф япылған. Бүгін Қырымда перевальная койынде Оджа, Ваде, Казакова еле ведалаштылар. Ахмеджеттан железнодорожная хастаханесінде коронавирус хасталығындан себеп вефат еткен. Анда о 12 күн деваманда бұл хасталыққа қаршы тедавиленген, ләкин нәтижесіз. Бұны Ваде Казакованың яқын достлары Идия Муслимова ве Сафуре Каджаметова өз Facebook сайфелерінде хабар етті. 71 яшында олған Оджа Марифче тешкілетінің азасы еді. Атыр телеканалы мерхумның соя қарабасына өз тазиелеріні білдіре. Украинада Қырым-татар халқынан милли қараманы, учыжы сынавжы Советлер бірлігінің 2 дефа қараманы Аметхан Султанның 100 жылық юбилейіне бағышланған зарф құллануға шығарылды. Конвертінің 10 тарафында учыжының портреті ве қайтарма фильмінден бір левха акс етілген. Аметхан учқан учақ Қырым дағылары көрінішінде. Конверт 50 бин нұқсада Укрпочта ве Меджлисінің тешебусчы еле шығарылған. Макет атыры телеканалының сымарышына япылған. Зарфны ресми шекілді октябрның 28-інде тақзим етежеклері. Бұсат қазір олған сонки хаберіміз едепіңізге қайырлы ақшамлар ве ратлық күнлеріңіз тынч кечмесіні тілейім. Атырден есе айрылманыз көрішкенже.